Ал енді алды енді көр енді сен. Сала. Атыңды білгенмен де, бұлай сенің өзің ішің тани қоймайды. Енді-енді ғана танылады. Осы ата жол сайтын бастап, осы құстап, соны жалғастырып отқан енді ол үлкен еңбек қой, ол ақпаратсыз болмайды. Ауылдың ең бір кездегі сынаққа түсуіне осы ақпарат болады. Енді ол ауылдан кейін ашылды ғой шамасы. Ауылдың кезінде ашылды ма? Бұл сайттың ашылу тарихы 2009 жылдың осы күз айы тұғын. Осы жиналған уже қараша келіп қалған. Сол кезде ордалар дүрілдеп жұмыс істеп тұратын. Солтүстік болсын, оңтүстік болсын, оңтүстіктен 5-6 орда жұмыс істеген. Шымкентте Айша Бибіана ордасы бар. Мәскеу көшесі 46-шы үйде. Сол жаңағы жетекшісі мекен, оның сарбаздық қызметте оның күйеуі досал болған. Ну енді өте үлкен көп жұмыстар атқарған сол кезде. Енді сол өздерінің шәкірттерін аралап жаңа неге келеді ғой. Осы Астанадағы шәкірттерін аралап, ордаларын аралап келген кезде, сөйтіп біз бір ордада бас қостық. Бас қосқан кезде сөйтіп ананы айттық, мынаны айттық, осы енді ата жол талқыланды, жаңағы хикметтер айтылды, көп әңгімелер айтылып отыр. Енді мен ол кезде жүргенім 2-3 жыл, біраз нәрсені түсінгем, бірақ түсінбейтінім әлі де көп тұғын сол кезде. Сөйтіп мен техникалық жағынан енді өзім программист саласы ғой. Содан кейін мен ойлап отырдым да, сол давайте осылай ата жолының сайтын ашайық дедім. Сөйтіп енді бәрінің ортасы бәрі ойланып қалды да, түсіндірдім шет жағасын, бұл не, бұл қалай деген, сайт деген ол кезде енді адамдар тек қана мой мир агент дегендер түсінетін заман еді ғой сол заман. Бірақ сәл де болса техникадан уже иісі бара бастаған мұрнына көбісінің. Сол сөйтіп айттым, давайте батаға салайық деді. Содан батаға салайық деді, Арыстан баба атаның батасы келді жаңа жерде. Сөйтіп енді ұзын сөздің қысқасын айтқанда, сол енді бата ұзақ шығады ғой. Сонда қазіргі күнге қанша жыл өтсе де есте қалғаны, балам деді, осы ісіңнің үдесіне шықсаң, екі жақсылығың Алладан қатар келеді деді. Айтқандай ақ, жаңа батаны алғаннан кейін мен уже кірістім жаңа жұмысқа. Енді бірақ қаржылық қиындықтар болып тұр, ол кезде жас семьямын, әлі жұмысқа енді кірісіп жатқан кездер. Сөйтіп жаңағы жігіт ол кезде мықты жігіттер болған ол кезде, жаңағы Айша бибінің ордасында Әлайдар деген, Мансур деген, Сапархан деген, тағы ол кісінің бір ақылдылығы сол, жаңағы не соны жинады да, жігіттері жинады. Ол жігіттер енді жаңағы сен тұр, мен айтайын дегендей. Мен атайын деген ғой сол сияқты. Енді қаржылар солар көмектесіп жіберді жаңағы хостингпен нені аралуға. Содан сөйтіп 3 айдың ішінде ата жолының сайты ашылады ғой жаңағы. И біраз жігіттер жаңағы компьютерді теруге көмектесті. Сөйтіп бір күні отырмын жаңағы жұмыста. Сөйтіп біріншіден шаңырақтың проблемасы отырған енді мен Құдайдан басқа маған ешкім көмектеспейді. Туға, көке, жәкем жоқ жұмыстан көмектесіп жатқан. Бәрі аруақтың қолдауымен шешіліп келе жатқан жұмысқа да сонымен кірген. Енді служебный үй берген жаңағы, соны тартып алайын деп отыр енді мықтылар. Сөйтіп жұмыста отырсам, маған хабар келеді Ерлан деп, протокол сенің атыңда шықты, осы сен сол үйде тұра бер дейді. Сөйтіп жаңағы енді үйленгенімізге 3 жыл болып қалған екіншісі. Жаңағы жоқ, уже әңгіме көбейе бастаған енді біз жақта әңгіме көбейіп кетеді ғой. Болмайтын болса жіберсейші деген сияқты. Сөйтіп отырғанда жаңағы әйеліміз мындайды ғой, Ерлан тест екеу көрсетіп жатыр деп. Сол енді жаңағы Арыстан баптың екі бірдей жақсылығы қатар келеді деген сол жол, сол екі бірдей жақсылықпен сол ата жолының сайты ашылып, сол қанша жылдары бойы біз жұмыс істедік сонымен. Ол кезде ауыл қай жылға қайтыс болды? 2009-да қайтыс болды. Сол кезде иә? Иә, мен 2009-ның аяғында уже кетіп қалған. Көрдің бе, сол баста былай болды да, біздің қасымызда ана көрші тұрды да, Телжан деген ауылдың қасында жүрді ғой, Сандуғаш әйелі. Ең басты алғаш қашылғандар ғой. Сол кездерде мен солар арқылы мені ажыратып тастады да, ауылдың маңындағыларға маған қосылуға болмайды. Қосылса ол небір әңгімелер болады да, тоқ бірін өйтіп жатыр деп, енді шын ауылдан ішін мен шаршап кетті әңгімеден. Енді ол мүмкін, ол кезде оңай емес та, нағыз қызмет атқарып аққулар ғой, керуен шығарып жатыр, бүкіл дені жүргізіп жатыр. Ал енді мен ешқандай керуен шығарып жатқан жоқпын, мен қайта бір әңгімемен жұртты сынап кәдімгі жүрген жерімді қират беремін да, шығатын ауылмен ата жолға қосылып жатқан ақшамды үлесімде жоқ. Сосын сонан кейін әрине ол кезде не болмайды, ол кезде кім керуені көп шығарды сол беделді да,
Солай жағдай болды, өйткені сол арқылы енді халық айтып оянып жатыр деп мұны. Бірақ енді ғылымда, бүкіл кітабыда соны жазып жатқан, сол енді біздің ана арыстанбұл ордасында тұрды. Сана болған адамдар болды. Сонан сол кезде енді шақырып жатыр деп. Қайда арыстан бабаның басына бәріміз сол алдын қатарлар шақырып жатыр деп. Алдында жүрген. Сон барды, сол келгеннен кейін шақырып алып сұрадым мен. Не айтты дедім? Телбектеріңнен шыққаннан басқасын бәрін істеңдер, істедіңдер, енді ақпаратты тұрмын, мен соғысыңдар, соғысашыңдар. Ақпараттан қалыпқа, енді ата жолын екен түсіндіреді, уақыт болды. Сендерге 4 айын, 5 айын уақыт берем дегенде, сондай ғана уақыт берем, сол уақыттарда мұнан меңгеріңдер деп. Сөйтіп отырған кезде енді ол, енді не істейсіңдер деп, ой, бір Алла бар ғой, бір Құдай құтқарады ғой деп, ол енді әруақтарды Құдай болды да. Мен сонда айтып, мен ақпарат деген тұрғын мен енді бастады. Алдында мен оны бірінші кітапты көрсеткенім ауылға барып. Ауыл айтты, мынау үзе деді. Неге сынап жіберсің тым деді да. Оқып шықты бірінші кітап, ақиқат бастады. Мен алдында оны ойланымды үйге келетін, мен неге өтсейін, мен кімнен қорқамын дедім да. Не керек бар маған оны түзет деп. Арба қалай салды маған сол кезде жазғаным, бұл кезде шамалы жындылығым көп та. Сөйтіп мен құдан сол кезде редактор болып, соны ана неғылғанда ол да түзегісі келіпті. Мына құданың мына жазғандарында артық кетіпкен тым ел билігінен сынап жіберген қатты айтып жіберген деп сөйтіп жұртқа ана өзінің шәкірт нелері бар ма енді студенттерге берсем олардың компьютерімен немен жұмсайды олар айтады мына біз ана өшірейік десе компьютеріміз өзі шығып қалады деп қайтып кетіп қалады да түземмедік деп сөйтсе ондай болса редакцияға апарайын деп редакцияға таныс бар өзінің кітап шығарып жүрген адам ғой сөйтіп оларға айтқан екен ебіреулер олар да айтты мына болмайды деп біз аппаратымыз тоқтап қала береді біз осы қалыпмен басамыз сонымен сол қалпымен шықты ғой сеткізбеді. Енді ол қалпының ішінде сынақ бар, мен енді сол кезде айтқан мына ата жолын біз мына еркектер жиналып мына ауылға көмекке тұрмасақ ауылдың бір өзі алып шыға алмайды, көтере алмайды деп. Көрдің ба ана қағыс дейді, соны неге аққуларын оқып алып та ауылға айтты, сіз жамандап мынау ашықтан ашты деп. Сонан бастап сынақ бастады. Сосын жүріп сол жерде кітаптарды бар ордаларды аралап жүріп лақтырды. Енді ол енді сол жарайды оның енді сонда алғың келсе өзілерімді мен сонан кейін екінші кітап жаздым үшінші кітап жаздым төртінші бірақ ауылға апарып көрсеткен жоқпын да менде де қызықтық болады да оқыса оқып алар дедім мен өзім сені мына басқа саламен таратамын деп сөйтіп жүрген кезде ойланып болды енді өйткені ақпарат қазір бізде тұр жақсы болды деп алдында аянмен көрсететін абылдың келіп столдың басында отырған мен қан соны қайтадан аққуларға көрсететін абыл кім негізі осы арыстан баба ордасымен жұмыс істейді деген сондай жақсы аяндар түсіріп та ақырынан аяқ астынан абылып кетіп қалды ал мен өзі шешкен сенген жоқпын қашан өзім барып көргенше сол кезде ойладым ал енді не болды енді бәрі бітті мен үшін болды абыл енді кеткеннен кейін бәрі тоқтады деп мен тіптен енді бара алмайтын да болдым деп аналардың несімен деп сөйтіп едім сол маған аян көрсетті бір өзеннің ана көлдің ар жағында үй бар екен сол көлді бүйтіп жарып жол ашып қойыпты да ана үйге енді ауылдың негізі ана дұрыс деген енді ауылға жол баруым керек деп сол баруым көрін тағы да аян көрсетті да сол кезде бір үлкен кісіні әуелі кісі екен соны ана кесенесіне қалыптап келіп сонан дұға тілейміз деп жатыр мен бүйтіп қолым жайып тұргенімде ана екі ашылады екен да қолын жайып тұрып мынау ана отырған нелер сұңқарлар жең қысқа сондар мына етегі қысқа мына аққулар бүйтіп отырған сендер мына сондай әйелдер мына еркектер кірмейсіңдер бұл жерге тек қана толық дәрет киім барлар келсін деп кәдімгі қолын жайып тұр екен да сосын ойладым мен сонда аманат түсіп жатыр екен де ойымда жоқ сөйтіп ауылмен барып қоштасуға барып бар енді жақындап бәрін кезекте отырмыз үйінде жатты да енді соған қошын келіп есікке келіп түрген кезде ана маңдай есік таныды ойыма түсіп кетті бірден тарс ете қалды есікке келіп тұрған кезде бар көрдім а мен көрсетті ғой мына есікті деп енді сөйтіп артыма қарасам сол ана кірмейсің деген адам тұр да сол алдымен енді оған айта алмайсың енді соны тілім тістерін де қойма сонда өлгеннен кейін бірінші бұрыш еткен сол маған бірінші аян көрсін менің өлім себепші осылар болды деген екен ғой мынау қателік болды деп соны ашып көрсеткен екен мына осындай жағдай болды сол мына содан кейін мына ақпарат сөйтсем мен сонда не болсам енді ол сол қайтыс болғаннан кейін шығып тұр ғой ақпарат көрдің ба бәрі шықты ғой сол ата жол мен қайта қайтып сол ата жолының несіне қараймын кіремін ол кезде құдалайып ата жолы десе бітті бәрі ол секта не сен ана ауылдың атын айтқан онан сайын көтеріліп кетемін мен сол кезде маған аян түскен саған мына жазалаушылық қасиет берілді деп абай боларсың деп мен сосын енді мен бір әдетім бірдеме болса тексеремін да бірақ жаңағы қайта қайта түсіп жатыр ғой мынандай қасиет не қылады соны неғыларсың деп
мен мінезіме ол айтып тұрған нәрсе ғой, мен міндетті түрде оны тексеремін, оны бір не қыламын, тәжірибеден өткіземін. Иә, соны қалай тәжірибеден өткіземін де міндетті түрде. Бір бала кезінен жабысқан рет, оны мен тастай алмаймын да. Соны алдында енді мен тексеріп қалай, ана бүкіл керек инфо деген сайттар деген бәрін ішіне соны кіремін да, ата жолы туралы жазамын, соған бәрі келіп жабылады. Біреу айтады, сен бұл жерде не қылып жүрсің дейді, балық аулап жүрмін дедім, бұл лайсуда не істеп жүрсің дейді, астарлы ғой енді, бұл жер лайсу, сен орта мемес деген дейді. Енді сонда ата жолын түсінетін адамдар да болды ғой, солар айтады да, сен ата жол деген бұл болмайды, бұл лайсу кірме деп. Жоқ, менен балық аулап әке бір ілгіріп деймін да, соған ішінен біреу ішінен таңдап алып біреу шығады, соған мен екеуміз істесеміз, сен ағылың мынандай дейді, сені прокурорға соттатамыз дейді, сосын мен анда өлеңменен жазып кететінмін. Мәдениетте Мұхамбет, Түркістанда Құлқожа Ахмет, Маңғыстауда Пірбек еді, арыстан болған құн пірім болып, мына пенделерді атып өт деймін бәрі балаңмен. Сөйтіп жазып кетемін, соған апыр топыр мен жауап түседі, сөйтіп сынақ түседі екен, білмеймін ғой. Сынақ түседі, сонда әбден ақырында ешқандай сайтқа кіре алмайтын болып қалдым. Бір жерге не қылатын болсам, сәлем тоқ көрген деп шығып тұрады да, масқаптың бүкіл сайтын бәрі мен жауап түседі. Еш жерге мен кіргізбейді да. Сөйтіп жүргенде барып, мына фейсбукқа әйтеуір өйтіп қайта қайта маған хат келе береді, хат келеді фейсбукқа, мен оны білесімен, сол фейсбукқа көрсем рахат, бірден не ашылды да, сонан әйтеуір фейсбукқа көріп көзім ашылды ғой, сөйтіп сөйтіп қалыпқа не қыластан. Сосын енді ананы тоқтатпаймын, фейсбукті де сондай басталды. Алғайсандай соғыс. Сосын бір күні маған Түктібайдан ескерту түсті, доғар деді мынаны деді. Сосын мен тағы неге дедім ғой енді, берді ғой қасиет. Ал сонда пенделер енді ата жолына қарсы, мен неге оларды атып не қылмаймын, сөйтсем иманыңды жоқ не қыласың деді, таусасың деді да, иманыңды, сонымен бірге иманыңды таусады деді, онан бата бер деді тілек. Соңынан кейін барып түсіндім да, сосын енді саған енді алдағы иман берсін дейтін болды, соның өзінде де саған енді әруақ несіменен әйтеуір сынағыменен иман берсін дейтін болдым. Сөйтіп сөйтіп жүрген кезде енді тағы не болды, біреулер енді анамен айтамын, анам ата жолы десе бәріне айтты, жағына жұмыртқасын дейтін болды, мен әумин дейтін едім да. Сондай әбден ана өзін қарқатып аламын да, сосын мен алды әумин дейтін да. Сондай тәсілге көштім, мен көрдім ба, менің де жындылығым ғой енді. Доғар десе де, мен әбден түртем ананың ана несін қарғысына дейін жетемін да, қарғайды мені, сол кезде әумин деймін, болды. Енді мен оны не қылған жоқпын, мен өзіме шақырып алдым ғой. Сонда сөйтсем ол да дұрыс емес екен да, ана аруақтар бәрін соны қорғайды ғой, мен әуминдедім, өзімді жамандық шақырдым, мені жамандық қорғай, сосын ол қорғаны ол жамандық өзіне қайтып барады ғой, көрдің ол да бір жындылықтың амалы ғой. Сөйтіп жүрген кезде бір күні өзінің кеткен аққуымыз болды, соның әкесіне мен күйеуіне айтатын тұрмын, сен бақсылықты мына қамшыны ақ басылық деген білсем болмайды, ана екі ұлың бар, оның несі бар, құмда тұрған қасиет деп. Соны көріп, соны ол қойшысын не қылған жоқ, баласы ана сұңқар болды, сөйтіп жүрді, кетіп қалды. Біздің енді тәртіміз үнемі қатал, үнемі тексеріп отырамыз, оған ешкім көп сынамайды да. Мендерімді байқап жүрсіңдер, қазір сендер қайда жеңіліп беріп отырмыз, ал болмаса мен көп жағдайдан кіргізбейтін тұғым, қайда жүрдім есім ғанын. Соны не керек, біраз уақыт өткеннен кейін хабар берді, ана баласы армиядан келген екінші баласы, онан үйленген балалы болған, сөйтіп жүргенде жағына жылан жұмыртқасын мына жақтан жаны шығады екен да, ананы алып келді, сөйтсе ана баланың өз түсінігін көрсеткен, тоқ берген деген ағаға соған неге апармайсың, оны біз ана бір аққуымыз арыстан бабаға апарған, түнете берген, әуелі жалата берген ғой, оны тазарту керек қой әуелі. Көрдің ба, бәрі қазіргі осы неде болып жатқан сынақтардың бәрі негізі, мысалы сен қазір аяғын істемей тұрып осының бәрін шығармай, сен зираттағанмен не пайда оған, ыдысың жоқ қой, оны әуелі тазарту керек қой. Тазарту осы әруақтар ордада, мына таза ордада әруақтар тазартады, біз соған себепші болуымыз керек. Содан не керек, жаңағы ана жігіттің енді беті деген ана баланың теріс айналып кеткен да, анау түріне қарамайсың, бүйтіп бірін ақтық жауып қоямын, мен кіргенде ақтық жауып қойдым, ананан жүрегің айнып кетеді, аяйсың енді. Сөйтіп алып енді оған 11 ма 12 ясинмен оқып деп түсті, ана ясин оқысам ұмыттырып жібереді, маған ана арылдап тұр, анау сондай болады да, болмады. Сосын мен енді иіс деген жаман енді сосын алдым, мен ана ясин сүресінің қағазы басылып қасымда отырып оқыдым, ана 40 мың оқып едім, тұншығып қалдым, ананы мүмкін емес, оқытқызбайды да, ана иіс шыққан кезде енді не істеймін деп отырмын, маған бірден көрсетті, шарт жағып қойды, алдында дүкеннен алған балауша айнала жағып қойды, мына серік деген деп жағып қойды, соның ортасында отырып оқып едім, иіс жоқ, ана құдайдың құдіреті ғой, ана ешқандай иіс жоқ, ана ырылдағанына қараймыз оны. Сөйтіп оқыған кезде сөйтіп ақыры ана жағып тесілді,
ірің ақты. Сосын енді ұқсат бір үйіне 12 күн барып демалсын деп. 12 күн ба сондай. Сол 12 демалған кезде ана ғой, мен ана аға оққан кезде шыдай алмадым, зорға жататын едім. Бұтыма жіберіп қоя жаздым деп та. Мен оттан кейін мен шамам демалайыншы, шаршап қалдым деп. Сонда қайтып кетті ғой. Сонан кейін қазір жаңа жылан жұмыртқалады десең, дереу жаба салатын болдым да. Әмін деп айтпайтын болдым. Анау деген жаман қарсы екен да ол. Міне осындай өтті ғой осының бәрі. Бір тәжірибе, мен ішіне тәжірибе жасам. Жаңа қандай енді Антуанды енді Ерланды менен сонан кейін өзі Ерланды алып келді аталар. Осы Астанаға мен келуім себебі де қалай болса сайт жалау керек. Ерлан мен Алматы іздеп бармайды ғой. Себеп осында келдім, ортасын әйтеуір іздеп келді, аниме көрсеткен Фейсбукта кездестік, оны бұғанда аянмен ескерткен. Сөйтіп-сөйтіп келіп, қарасам мен алдында білемін ата жол сайтын. Ол кім екен деп табылмай жүрген, бұл енді мынау немен үкіметпен байланысы бар, неге жауып тастамайды деп. Шынында сол кезде ата жол десе ол бәрін жауып тастайтын. Қара, енді бұны неге айтып отырмын? Сол кезде осы қызмет жасағандар, ата жолын қудалауға қатысқандар, мейлі имам болсын, мейлі басқа болсын, жас болсын, үлкен болсын, билік болсын, солардың енді жауабын беретін уақыт келді. Көрдің ба? 2009-дан бері қазір қанша жыл өтті? Өзінің циклі бар. Ең солар жауап түсіпватыр, бәріне қыспақ түсіпватыр. Біреуінің баласын, біреуінің әйелін, біреуінің өзін осындай жағдай болады. Өйткені ол басқа бір тілден келеді деген. Міне. Осындай жағдай болып жатыр қазір енді. Бірақ енді солар енді олар біреу қазақ бар, шетел айналып іздеп жүр, біреу басқа жүр. Себебі неге? Ол ата жолынан осындай емшіпа бар, сол ата жолын кешірім берсе, ата жолынан кейін өздері кешірім сұрап, құрбандығын алып, соның үлестерін қайтып ана бүлдірген қайтып түзеуге осы мына сайтымызға неге соны кешірім береді ғой. Мына ең білікті қарсап соны істемей отыр да, бәрі айналып келген. Қазір қаражат жоқ. Шын айтты. Жан мен айтты жинастырып қордан үйірімін берді. Ол не болады ол? Мына ай сайын бір жүзімді тұру керек та, нені қорды, нені сайтты ұстап тұрсың. Оған адам бөлу керек, сөзі біреу, сөзі жалдауға болады ең болмаса біреулерді. Ана қарап отырады, бақылап отырады, қатесін шығарып отыру керек. Ол да үлкен ақпарат қой. Айналып келгенде оның бәрі енді осы ата жол сайты, осы ақпарат арқылы біз қалыпта көтереміз. Біз енді өзімізде сонан нәр аламыз, жалғанып тұрамыз. Яғни айналып келгенде бәріміз соған үлес қосатын болады. Осы жазба арқылы енді білім ғой, білім арқылы бүкіл қазақтардың ақыл сұңқарлары қуат алады. Оларға міндетті түрде мені көріп алған кеу керек жоқ. Ана оқса болды да, әр уақыт үнге жалғанып кетеді. Оқса болды, соған не болса, өзінің шипасын береді, басқасын береді, Алланың хикмет күші ғой. Сонда жазылмады ғой қателігін өзі. Қазір тыңдап қана айтады, мына тыңдап отырғандар кейбір әйелдер сізді тыңдап отырған кезде біртүрлі бойымызға қуат келеді, осындай біреуінің ішім өтеді, не болады дейді. Оның бәрі ол мен бір кереметтігім емес, ол Құдайдың кезінде ауылға берген кереметі ғой. Біз енді не аламыз да, ағыл өзі сондай болды деп. Оны Құдай қылды, ағыл сондай болды. Сондықтан ағылдың әр уақыт риза болсын десе, біз ана ағылды мына Құдайдың осындай дәреже жеткенін айтуымыз керек та. Оны ағыл өзі болған жоқ болған. Оны мүмкін емес адам. Ағылды сондай кереметке, хикметті берген Құдай. Соны айтқан кезде ағылды әр уақыт риза болады, оның да несі мәртебесі өседі. Ал егер де сол жоқ ағыл керемет болды, сен ондай бола алмайсың деп біз ағылды Құдай қылып не қылатын болса, Алла ортақ қосатын болса, біз кезінше оны төмен қарай сөйлейміз. Ол Құранда да жазылған ғой. Пайғамбарлардың өз үмбеттері кейін қарай тартады да ананы. Сол Мұхаммед пайғамбарымыз айтты, мен Құдай болмаңдар, Иса құсады деді ме? Иса пайғамбары қазір айтқанда халықтың өзі төмен тартады да. Ол өз зиян деді кейін. Сондықтан өлгенді жамандама дейді. Өлгенге тек ана білсең жақсы сөз айт дейді, бірақ сол жақсы сөздің өзі мынау асырмау керек шектен. Өйткені оны жақсында қылатын Құдай қойды. Міне осы жағын халыққа мына әсіре кірсеңдер көбірек түсіндіру керек. Осы жағын енді ол айналып келгенде қазір осы мына Ерланның осы ата жол сайтын осының ақпаратынсыз ешқандай аққу да сұңқарда Құран дүніне жалғаны алмайды. Ол заңдылық мінекі. Біз осы сайты ашып көп нәрсе жаңағыда болды ғой, хикметтер болды, енді бәрі өмір жалғасып. 2011 жылы мен есімде сол сізбен сөйлескен екенбіз Фейсбукта ма или агентте ма, бір нәрсемен сөйлесіппіз. Ол кезде иә, көбінесе агентпен не қылатын еді ғой. Кейін былай жауып қойған екенбіз. Кейін есіме түсті де сол. Сөйтіп алғаш енді 2006 жылы аямен жетеледі ғой. Сонда енді ол кезде мектепте мұғаліммін мен, математикадан сабақ беремін.
жаңағы енді физикадан сабақ беремін, информатика, жаңағы компьютер. Мүмкін жақсы компьютер жақсы меңгерген кейін көп адаммен сіз біз түзу. Енді ауыл жер болған соң ше. Сөйтіп жүргенде бір күні аян аламын 2006 жылы. Мен 26 жастамын ғой. Сонда бір вертолетпен ұшып бара жатырмын. Үшке бөліп көрсетеді жаңағы. Бірінші бөлігінде вертолетпен ұшып бара жатырмын. Басқа қатарда да вертолеттер бар екен былай қарасам. Бірақ сол жағымда бір бейне. Енді әрбақ шығар, әрбақ қой. Жаңа көрсетпей, түрін көрсетпей, әшін былай қарасын, сезесің, что рульде отырғанын. Ал мен қасында отырмын, былай қараймын, басқа вертолеттерді ұшып бара жатыр. Қысқа болады өзі аян, сөйтіп кетіп бара жатырмын. Бір уақытта қарасам, жаңағы Назарбаев отыр, оң жағында мен отырмын. И сөйтіп үйде тамақ беріп жатырмыз, жаңа бұрынғы өзімді менсіне бермейтін біреулер қызмет қылып жүр жаңа жерде. Сөйтіп, үшінші бөлігінде айтады, бір ракета тұр, дайындап жатыр, жаңа кісі қасында тұр, бірақ дейді жаңа кісі ақыл айтып жатыр, әлі ол кезең орындалмаған шығар. Сонда сен мына ракетамен галактикаға ұшып кетпейсің дейді, сен аралап жүресің деп. Сонда сөйтіп енді жаңағы аяндар өзі 6 айда бір орын уже нәтиже бере бастайды екен ғой орнына. Сөйтіп аяқ астынан мен жолға шығып кеттім, жаңағы жұмысты бәрін мектеп тастадым да қайда стройка кеттім ғой астанаға. Стройка болғанмен ол денсаулық жарамады, қайтадан таза жұмыс істеймін. Ол кезде орысшаны қатырмаймыз, қазір де қатырмаймыз. Содан бүйтіп ойламаған жерден жұмыс енді біраз қиындықтардан кейін ойламаған жерден бір жігіт кездесіп қалады, жаңағы досым. Сөйтіп қайдасың деймін, сөйтіп сондаймыз дейді. Сөйтіп енді ананы мынаны айтып жүргенде жаңағы ата жолын бір жерге барайық дейді. Сөйтіп барсақ осы Арыстан баба ата ордасы екен, осы Астанадағы Кастилоның бойында. Раушан дегенді тәте ол сол. Сонда сөйтіп алдашып бата алдық. Жаңа енді түсіме өлең сөзбен шықты, түсіне алған жоқпын. Бірақ жаңа бір несі кереме жұрттар құсап жаңағыдай қарсы пікір, мынау дұрыс емес, мынау бір бәле, мынау не деген ешқандай ой келген жоқ та. Бұның бәрі бұрын енді пайғамбарлар туралы кітап көп оқығам, ана кітап көп оқыдым, ілінген кітаптың бәрін да. И содан болды ма, әлде басқа да бір хабарлар болды ма, как будто бұл дүние бір осы болатын дүние сияқты болып тұрды да. Сөйтіп осы ата жолында сол 2007 жылы марттан бастап, ақпаннан бастап не қылдық. Сонда содан бастап жаңағы содан ниет сондай болғаннан кейін әруақтар жетеледі ғой жаңағы. Сонда жаңағы кейін көп біраз жыл жүргеннен кейін бұл дүниені зерттеп келгеннен кейін жаңағы вертолетпен алып кеткен Ердәуіт баба екен. Ал енді Қарасай бейнесінде көбінесе Қарасай атамыз Назарбаевтың бейнесінде көреді екен. Сөйтіп әкеп осы Қарасайға тапсырған екен осы Сарыарқаның төріне. Сөйтіп енді сол қазір жетегімен сол кетіп қой. Сөйтіп кейін жұмысқа кірдік, әруақтар үйленесің деді. Сөйтіп өсіп отырып болды ау дегенім жоқ, үйленіп кеттік. Ақша болмаса да енді осының бәрі неде мынау сол айым көрсеткен ол сенің мына берген жоба ғой. Көбісі айтты біз сол елбасын көрдік дейміз. Ол енді ол елбасын көріктіну деген сөз енді бір сен барып шығанды Назарбаев қасына билікке ене аласың деген емес, ол сенің рухани дәрежеңе жет деген да. Адам рухани дәрежесі өсу арқылы қалғандар болады, бәрі тылсыммен басқарылады ме, сол рухани дәреже өсу керек. Сол рухани дәреже өсу арқылы енді қалған өзі ішкі дүние. Енді жаңағы орындалынады деген ракетаны ұшады дегеннің өзі бір кеңістікке мынау сендер өтірік болсаңдар көк пен жердің несінен өтіп көріңдер, шекара шегінен өте алмайсыңдар, бірақ қуатпен өтесіңдер деген сол аяттың сенің сол саған берілген несі. Ол қалай сол көк пен жерден өткен, яғни миғражға көтерілген қазір бізде қазақ халқының 70 әулие бар. Енді менде енді біраз нені көрсетті, көкке көтерілу не оның бәрі енді нені ол миғражға толық миғражға кіріп содан бір хабар алып не қылмағаннан кейін менің көк пен жерімдесің деген ол әлі ерте да. Сонда енді бірінші мен сол ана неғанды оны білгенмін, ракета туралы білгенмін. Мен кездесу болып бір Алатаудың үстіне ракеталар ұшып қонып жатыр екен да келіп мен бардым соған. Барсам ана өзім туысқанын танимын жақсы, ағайын сияқты да екеуміз әңгімелесіп тұрмыз. Соған қайдан келдің сен десем айды, мен дейді күннің ар жағынан келдім дейді да. Кеш ракетаның ішін көрейін дедім да, ішіне мініп көрсем шынында біздің мен енді көрмеген бір жағынан инженермін ғой, ондай техника жоқ басқа нәрсе да. Соған таңғалып не десем, біздің күннің ар жағынан келді дейді да, енді біздің ракеталар ішінен десем, біздің ракета сендердің ракетаның оған қуаты жетпейді дейді.
сендер әлде ондай отынды ойлап тапқан жоқсыңдар дейді да. Ана оны отынды сен шығарған қуат жетпейді сендерге. Енді сен не істейсің мен бизнесмен арасында жаңа да, оны біз ана галактиканың арасында жүреміз дейді бір-бірімен. Сөйтіп осындай мен бизнесменім. Осында ракетаны әкем алып берді, інім алып берді дейді да. Бір-бір ракетасы бар деп. Сосын айтты, "О, сен әкеңде бар екеніңді, сен анау жолдастарыңмен ұшып кете бересің, мына маған түсіп кетсең деп ойлады деп айтты. Соны ойладым, бір не көрдім бұл қаяқта ол. Бірақ енді оны мен енді бір өзім күмән көп қой әр нәрсеге. Мен ойладым, бір енді ол дұрыс емес дейін десем, ана көрген техникам көз алдымнан кетпейді да ол. Ондай техника жоқ. Ол енді шынында енді ол бір ерекше нәрсе де көз алдымнан. Рас енді. Сосын қарап отырсам кейіннен барып сосын сұрадым Алла Тағаланы. Алла Тағала енді маған енді соны түсінбедім, әрған көрсет деп. Сөйтсем кейіннен жеті жер бар деді да. Жеті жер бар деді. Сонан алып та алып кетті, қарасам мынау деп, сендер төртінші деп тұрсыңдар, мынау үшінші деп. Қара деді да. Енді сары қарасам соғыс болады, қылыш, найза, қой бағып жүр. Баяғы біздің ана бұрын қатып алған тарихын оқыған заманда мынау сол деп сендерден төмен деп, үшінші деп. Сосын оқ қойып қайтатын дедім, бұл жерде қалып қоймайды екен деп. Сол ғой баяғында низаман, енді біздер үшін адамдық қой енді. Онда өз қайтадан сөйтсем, анау тұрған деп жаңағы ұшып келгендер ол бесінші тәрізді, біздің жоғары планета бар. Яғни өркениеті, мына ғаламда не осындай. Енді соны ракетамен сен не соны қалғи, соны тағы оған көтеру үшін миғраж арқылы өтірді. Сонда кезінде солардың бәрін біздің ана жетпіс әулие шәкәрім атадан білген ғой. Сондай жер бар екен, соған жаған көрдің ба, қазақта осының бәрі қалан тұр ғой. Сонан бір күні бесінші көкке көтерілді бізді, бесінші көкке шықтым, қарадым, бір кісі артынан көрінбейді, артынан сөйлеп тұр да. Мен дейді. Иә, сонан сөйлеп тұрмын, мынау не десем, бұл бесінші көк дейді. Сосын тағы нешеуі бар десем, тағы екеуі бар дейді. Бүйтіп қарасам, тұңғиықта қорқыныш кіріп тұр да. Оған қанша уақытта барып қайтады, бір күнде барып қайтады дейді да. Сосын сөйтіп тұрмыз, ол үшін деді, анау мешіт намаз оқу керек деді. Қарасам кәдімгі бір керемет мына нұр мүбәрәк па, анау мен сияқты біздің ана ясауи мешіт сияқты, әзірет сұлтан сияқты. Сондай мешіт тұр да, керемет әппақ мынау. Сосын енді сен қайт деді. Ана үсті деген мамық жұмсақ, кеткің келмейді да, түс енді деді да маған. Сосын түсіп келе жатыр едім, әттең бір әйел деген не түсті. Сосын мен ойладым, оянып алып уайымдадым, мен бір әйелге тілім тиді ма, әлде бір әйелмен осындай болып не сол қандай болды деп кейіннен сөйтегенде енді ана күйеу балам байқоңырда сол кезде офицер шондан жұмыс істейді байқоңырда қазір енді неге шыққанша подполковник соны соғанды көрсетіп тұр сол күйеуім мен ракетаға дайындап жатыр да ракетаға қойып қойған ұшайын деп жатыр сөйтіп анау сыртыма енді күйеп космонавтар скафандрын жаңағы киімін киіп енді отырайын деп жатсам дәретім дұрыс емес ой мен дәрет алғанмын деймін қайттым туалетке жіберіп сол кезде оянып кетемін тағы ойлаймын бұл неге сондай дәретім дұрыс емес ана ішкі дүниемді боқ деген екен ғой кейіннен түсіндім да тазарып болмаған деп енді ішкі дүнием тазарып болу үшін не болу керек екен ол үшін әттең бір әйел деген ана кезіндегі мынау абай атамыздың айтқан анадан төртеу атадан алтау тұрған деп алты рухани қуат төрт аналық қуат біз оны ана абай атам осы алты ағайын болған екен деп сөйтіп ындай болады да оның бәрі дұрыс емес ал төрт рухани қуат алты рухани қуат ол жер ол мына өсімдік ол мына жәндіктер ол мынау хайуандар ол құстар ол мысалы әруақтар не алты әлемменен жалған алғай алтыдан алтау туған мен алты рухани қуатым түгел деген анадан төртеу туған деген төрт аналық қуат бар онда мен жазбада жазғанмын соған жалғанғаным деген да сондай енді сол не мынау біздің бұрынғы аналарымыздың бәрінде төртеуі түгел болған төрт ана төртеу деген аналықтармен байланысты төртеуі түгел ме дейді аналық қуат біздің аналарымызда бәрі төртеуі түгел болған сондай не қылып жатқанда өйткені ана тоқал бәйбіше салтын ұстанған ғой жақсы бір бірімен құда жерді оны ғана біз енді қаншама жыл өттік орыстармен не қылды оның болыстың бәрі үзіліп қалды ғой енді сосын сонымен бірге шариғат бәрі қалды не қылды біз қазіргі әйелдерімізде төрт аналық қуатты бір аналық қуаттың өзі бостық кеміз көрдің ба сонан енді осы бостықтан енді мысалы қазір еркектер сендер мәңгіптеніп жатсыңдар жеті жоқ ата жолында қазір осыны меңгере алмай жатқан себебі аққула бірден меңгеріп кеткеннің өзі ана аққуларды кезінде олар сол текте бар ғой енді солар мына шариғатпен не алса ол жаман емес оны мәдина анау кім осы мекенгүлдер осылар керемет үлгі көрсететіндер болу керек еді да ол үшін не істеу керек бізге алла тағала ақылды жіберді де бірден мағрипатқа жалға жіберген екен да бұл тарихат емес мағрипат
дүңк өткізгенде мағрифат кәдімгі шындық не келтіру ғой. Сол ана сол мағрифаттың бүгін мен сөзді лақ еткізіп нұрды бере салды, сол нұрды шығарды, сен жаман жақсың ақпарат шықты нұрға, анын сол нұрды біз таустық. Міне сол нұр таусылған кезде ақылға сынақ түсті, алып кетті. Ол нұр немен келу керек еді? Ол нұр енді жалғану керек, ақпаратпен жалғану керек, кітаппенен. Міне мен жаңа айтып отқан соң, мына сайын кітап білім осы енді осы нұр енді ешқандай сен мөр арқылы да келмейді, басқа да келмейді, енді ол тек осы білім арқылы келеді да. Міне міне алла соны білім бар нәрсенің қаруы ғой. Сен де білімді болсаң ғана не қыласың. Сондықтан қазір ғана көбісі білімге жоқ, ненің бәрі ажырап қалды. Бірақ енді алланың құдіреті, жаңа айттым мына бір сұңқар бар, өзіне бата алады, не қылады деген, ол маған он үш бар деп тұр да, сондайлар бар. Ол не бұрынғы анау не үшін бұрынғы батаның жүйесінен, ол енді қанша деген аруақтар арқылы шамалы келіп тұр, ақпарат келіп тұр. Бірақ олар құран үнінен шыға алмайды. Құран үнінен шыға алған соң білім керек, тазалық керек, олар бәрі ертең тоқтайды мінекей. Соны ескертіп жатыр да. Сондықтан қазір бізге осыны ашыға енді ерлан оны айтып отқан соң, ерлан қазір өзі бармаған жоқ, бәрін жақтайды да. Міне қазір бүкіл осы сен тіптен аралға дейін барып та мөр алып көрген да, ана мөрдеп соны айтшы ал, енді сен енді сол енді жұрттың бәрі аралдан ашылды, ол қайда кетеді? Мен айтамын, ол мөр жоқ, айман болмайды деп. Оны біреу келді, мен білмеймін ғой, сөйтсем біздің ана ақ қуымыз есіктің алдынан ласен келіп келді. Ласен деген не десем, құтына жағып тұратын нәрсе ғой, сонымен келді дейді. Мен білмей қалдым, оны кіргізбейтін едім да, бірақ етегін жауып келді. Сөйтсем ана мен көрмесін деп есіктің алдынан жапқан екен. Келді, ол келді да менімен айтысты, мен ақ қумын деп. Мен айттым, ол мүмкін емес деп, олар болай болса құранды сұра дедім. Құраннан сұраған ішінің бәрі болып тұрған қарал. Мен айтамын, сен қандай ақ қумысың, айналайын, сен қай кімнен ашыңды, аралдан ашыңды деді. Онда тіптен өзі жоқ дедім, ол ашуланды. Жарайды дедім, ондай болса тұр дедім, құранға бата шығар дедім, қорқып кетті, шақырмын деді, сонымен қашып кетті, айтып жоламай кетті. Осындай аралдан ашыңды дегенде тағы осындай көп кетті, осындай болды. Бірақ оның үн жоқ екенін мінекей қазір мына біздің мына аққуларымыз өзінде үн әлсіз. Ол үн деген не? Ана бата сөздің гранта жүрегің жылап тұрады да, жүрегіңе ол жылылық еніп тұрады, жүрегің тербеп тұрады, үннің құдіреті ол. Қазір соны іздеп жүргендер көп та, бата алады алады да, бірақ ана үн жоқ, үн таба алмайды, көбісі ана бір ырза болмайды да. Бірақ сөзіне не шопырлар да айтты, қазіргі аққулар айналайын көбейіп кетті дейді да. Ол неге? Бұл бірақ енді сол бата бұрынғы файлдарға айналып кетті ауылдың кезіндегі. Ол сол қалды, ана ырғақ бар, тербеліс бар, ол ібілістің несіне көшті сол кезден бастап. Енді не істейді? Сенің бүкіл не көлеңкең тұр мынандай жерде құс дейді, бірақ оны төрт бұрышты кристалл болып тұрады сол. Ол енді қимыл сол тұрады, сенің соның бүкіл сенің ақпаратың сол тұрған, сол арқылы құдай сені көріп тұрады, сол арқылы нұр келеді, сол арқылы адам денесін тікелей кірмейді, анаң келеді сол. Сол соны енді мен оны соны үйімен сұрадым, кім ана гүлшахар құрда, біз екеуміз барған кезде арыстан бабадан не болды ғой, сен сұрадың ғой, ай сенің батаң деген үнің жоғалып кетті, сен қалай айтып тұрсың деп. Сенің халқың ана жерде мен көріп тұрамын, соны оқып тұрамын депті. Мінекей сол кезде түсіндім, оны растады. Сөйтіп сөйтіп келген кезде оны енді екінші аққу ол анау кім алтын гүл деген, ол да солай болды. Келді де мен айттым, ана не қылсам, бір кезде ол бата беріп тұр, мен құранда не қылып тұр дедім да. Сөйтіп тұрып маған біреу келді, ол енді келіп жүрмін ғой, бірақ қамшылмаған, келіп отырып отыр деді да. Соны көріп анаған бір адам барды да, сонан кейін бата бұзылды, ананы барып кетті, не болды, сонымен ана өзі қинап зорғап деді да, сөзді теріп не болды. Сонан кейін ана сөйтіп ана көріпкелдер келген қанша деген бар ғой, соны бір жаңағы бақ деген келіншек өтеді да, атаны еді да айнаны көрсетті дейді да. Алтын гүлді ана айнадан алып тұр деп. Айна деген сол ғой, ана айнадан сенің нең түседі ақпаратың, соны оқып жүреді. Енді ол ана құранға жазғанға дейін анадан оқи алмай тұр да, қиналып тұр, ананы оқи алмай тұр. Ол айнадан оқу үшін де сол ана жындық не болу керек? Қазір сол айнадан оқудың тәсілі ғой, қазір бәрін үйретқан. Кез келген адамды ана айнадан айнасына оқуға болады. Сол енді ол қарамақшылыққа жатады. Мен сонан өттім, мен ажырттым айнасын оқитын, мен ата жолына келмей тұрып та мен соған өмірімде зорға деген осы қарабақсынан құтылдым. Ол қарабақсылықты қарабақс маған айтатын, мен оны айнаны оқы деген да, менде бір жынжығым бар еді да, біреу ересін қолымда кеш деймін да, қолым алақанымнан түсінбеймін, бірақ мен хризоматия анау не черный ма белый ма красный ма бәрін оқығанмын да. Сосын енді жүрген жерде бір сөзін бір білмеймін, бір аузыма сөз салып сол дұрыс болып тұрады да, ананы аламын да, аузыма не түседі соны айта беремін да, мынандай екенсің мынандай екенсің деп.
анау таң қалады, оның бәрін қайдан біліп осын дейді. Мен өзім де білмеймін оны. А жындық қой. Сосын сөйтсем оны, а мен қасымдағы сыныптастарым барған жердің бәрі, ана әйелдің бәрі қорқатты, қарап ақсалы дейді. А барғанда, отырысқа барған кезде, мен үйге келгенде саным көгеріп келетін да. А бір көтеріліп алып тоқтамай, ана әйел отырып шымшай береді, қарамай, тоқтамай айта беремін. Ақырында сол отырыс, я төбелес болады, я болмаса менімен төбелесе де болмайтын. Сөйтсем ол сол мен өткенім ғой, сол анау тұрған қарабақшыны айтқызам. Оны кейде ата жолмен келіп тоқтата алмай жүрдім да. Бір жолдас келді, келіншегімен екеуі келді, екеуі ұрысқан екен құрдас деп. Сөйтіп отырдым да, мен ойнап айта салдым да енді. Қалай дедім да, кафеде отырдым да, жақсы ма екен дедім да. Қайттым ғой әлі деп күйеуі шыға келді мына. Қапты сөйтсем ол ана екеуі бір несі құрбысы туған күн жасайды, бұл барған. Күйеуі соны бір не айтты, сен де кафеге бардың дейді, айт шыңдайды дейді, ол айтпайды. Сол сөйтіп күнімде мен алдынан ашығам, ақырынан орда ұша алмай кеттім да міне. Міне бұл сондай нәрсе ғой. Мен онан өткен, мен оның бір несін білемін сырымын. Кейіннен барып мен өзімді өзім зорға тоқтадым. Өйткені қылышқа тұрғанның өзінде, құрлардан қылышқа тұр дейді, қылышқа тұрғым, арам бір күйіне сияқты алдына өтеді да бүйтіп тұр. Қайта қайта сенің бауырың, бүйрегің бәрін көріп алып тастаймын, тағы да үш рет неғаннан айтып, сенің мына бауырың екен ба деймін. Иә дейді. Сөйтсе ана қаралықтарын көрсе де оны айтуға алмайтын нәрсені. Құраннан түсу керек екен да, әруақ айту керек екен. Мен оны күйеуіме көріп келдік деп, кейіннен алдым да, Құдайдан сұрадым да, керек жоқ деп жүрдім да, алып тастадым. Сосын дым көрмейтін болып қалдым, сол ренжідім, мен бекер істедім ау деп. Сөйтсем ол дұрыс екен. Көрдің ба, осындай, мен қателескен уақыттарым болды. Сонда анау қарабақсыл көріп келдіктен қазір көріп, сондай мен алып отыр ғой. Мына ол, мен саған қаралық деген қаралықты көресің онда, бәрін көрсетіп отыр, қара қараны көреді ғой. Мысалы, сенде қара тұрса, сен жұрттың қарасын көріпсің да, міне көріп келдік сондай. Сен неде, сенде өзің тұр, сол арқылы көресің ғой. Айнан ғой ол, айна деген сол. Солар арқылы қазір көрсе, сондықтан енді анада қорқыныш. Егер ана көріп келіп сондай жаланып кеткен ақ қолып, шалбар киетін болса, ана орамалдар бәрін жабатын болса, ана көріп келіп жабып қалады, шошып кетеді, шешіп тастайды. Ол жұрттан көрмейсі, ана жаланғыш жүреді да. Бұл оның тәсілі. Ана отырған экстрасенстер дейді ғой, қараш, олардың бәрі сол араменен, қана ішімен келіседі. Егер де олар тазалыққа қабыратын болса, анау жабылып қалады. Көрдің ба? Сондықтан олар міндетті түрде қазір аққулардың тәсілін істейді сөйлеп. Мен сол кезде соны білетін тұғым. Сол кезде мен ағылдың бірақ несін низамын сөйлеп тұрып, анау Тілжан деген үйінің қасында тұрып та, арал деген мақтанды, мынандай мен мына 11 мың долларға мен Германиядан мынандай түс деген ешқандай түрлі алматыда жоқ, сондай мерседес салдым деп тұрып та, мен қарамай тілім тұрады да, тұрған кәдімгі шымшып алдым да сөйтіп, анау жұрт несімен мақтанады деген сияқты қазақтың дедім. Сол екен алла шыға келді маған қарама қарсы. Тоқ берген айып айтып жүрді да. Мен енді қызғаныш емес, анау неге дүниеңді айтасың дегенде, бұл дүние айтатын жер емес қой деп. Сөйтті де сосын сол кезде ана Исабек келген тұрды да, ауыл келіп қалды сөйгенде, айтыңызшы деді да, мына тоқ берген деген осындай әбден бәле болды деді жүрген жерінде. Беріктен сұрақ жатты. Сосын ауыл тұрып айтты, сен деп Исабеккені, сен де мен де бәріміз деп адасып келдік деді да, адалдығын зерттеп келдік деді. Тоқ адасып келдік деді. Тоқ бермен өз деп келген деді да, бұған шын айтпаймын деді. Мен түсінбей қалдым, неге олай айттың деп. Сөйтсем ақылымда санам менім, ол айтпай ақ менің тарихымды біледі екен да. Мен шынымен сөйтіп зерттеп келдім ғой. Сөйтіп алла тағала бұның бәрі айтып келгенде, сонда мені күні бұрын дайындаған да осындай бар. Мен ана қаламын менім керек, зерттеуім керек, мен тәжірибені өткізуім керек. Жындығым солда не нәрсені деп тәжірибемді өткізбеймін. Сосын енді арал ашып жатыр деген кезде менің құштарлығым болды да, сол аралдың бір адамдарын көрсем екен, келсе екен, білейін мен соны не екенін зерттеп көрейін деп та. Мен келді біраз жүрдім ғой аралда. Сен жүрдің ғой, сен соны көрдің ғой. Енді сол былай енді негізгі мен ізденіп жүр ғой бұл енді. Мен ізден, мені әр уақытта жетеледі. Жетеледі. Бұл енді сол ғой, енді бұның несі ана өзің шамасына қарай қай жерде жақсылық болса, менде де болды да, қай ордада дұрыс бата бар десе, соған іздеп барады немене. Сондай ғой енді, дұрыс. Сол кезде енді әр уақытта жетеледі. Кейін әр уақытта өздері айтты, сен бес ата әдейі жетелеп жүр, көрсетіп жүр. Ертең сен бұның бәрін жақсысын айтасың, жаманын айтасың, жазасың, хат қып қалдырасың деп артыңда соның бәрін айт. Сөйтіп өткенде енді қаңтарда неге барған кезде керуенге ақбура атаң батасында айтты, балам болды енді. Ну, тоқтап кел ма? Иә, соны кезіп шарлап бәрін көрдің, білдің, енді көп нәрсені түйдің, енді тоқтатып осыны халыққа тарату керек дегендеге келтіріп айтты ғой. Сонда енді қанша жылдық мен баталарым бәрін енді профессиональный привычка болды ма, әдет.
жаңағы жұмыстың қалыптасқан. Мен баталарының бәрін жинап жүретінмін, жаңағы компьютерге көшіріп қоямын, өстіп жазып алып. Кейін жылдар өткеннен кейін жаңағы тыңдаймын, анализировать етемін. Өйткені көп қой, орда көп, жаңағы оңтүстігі бар, батысы бар, алматысы бар, жан жақтан келгені бар көбісі. Астанаға келеді жаңағы, неше түрлі аққулар келеді, сұңқарлар келеді жаңағы, әрқайсысының басқа. Енді бәрі бірдей, неге жалған таза ақпарат шығара бермейді жаңағы деректерді. Сөйтсек жаңағы бұл енді ата жолының енді тарихын мен қалай басталады деген сияқты ой тұрады. Кейін бір уақыттарда мені тоқтатты енді жаңағы, бүйтіп әңгіме қылып сұраймын ғой осы жерде, өйстіп қойсаң енді олар жаңағы енді нелері бар, менсіндігі бар, тәкаппарлығы бар, бәрі жаңағы мен сарбаздық неде жүрмін қызметте. Содан кейін жаңағы бір күн бата шығарып берді маған балам, деді, тылсымның сыры бір Аллаға аян, жаңағы неғыма деп, ну қатты неғыла берме деген, керең кете берме. Иә, екінші жағынан мүмкін жаңағы өздерін көтер, ақсұңғарлар жаңағы өздерін көтермеледі. Сен аруаққа олар сенен бір табын жақын, сенен бір табын жақын. Мен кейін бір күні бүйтіп әр ағайсың қызмет несін көресің ғой, пендешілігін көресің, айтқан сөзі былай, істеп жүргені былай. Бір күні қарасаң бүйтіп жүреді, бүйтіп жүреді, сонда андай тірліктер істеп қояды жаға бермейтін. Сөйтіп сөйтіп жүргенде тағы да сұрақ қой, енді бітпейтін сұрақ қой. Сөйтіп жүрген бір күні батада шығады, осы бұларды дейді 40 әруағы қолдап жүрсе 80 сайтан арбап жүр ғой деп. Айшаның батасында түскен еді сол 2010 жылдары ау деймін, сол қателеспесем осы 18 жыл бұрын. Кейін ол топ енді кейін сондан жаңа жетелеп жүріп, енді жаңағы жиналған қазір бүгінгі күнге дейін жеткен ақпараттарды анализ жасап талдайтын болса, сонда ата жолының тарихы 1986 жылдан басталады екен негізгі. Сонда бұл Құдайдың стратегиялық жоспарында болған, яғни Құранда бар ақпаратты бұл. Ал бірақ аруақтардың дайындығы одан ертерек басталады екен де, неғылған. Өйткені қазір көп адамдардың батасындағы бұл аруақтар қасиетті ұрпақтарында сол кезден барып белгісін салып кеткен екен жаңағы адамдарға. Мысалы мен 80 жыл болсам, мен ішімде жатқанда белгісін салған деп жаңағы баталарына айтылатын. Сөйтіп бұл дүние енді 86 жылы аруақтың көтеріліп жерге қарай Алладан рұқсат алған кезеңі ма сондай. Бірақ енді 86 жылғы оқиғаның оған қаншалықты қатысы бар жоғын бұл әлі зерттелетін дүние еді. Содан ол 86 жылдан 96 жылға дейін енді жетелейді ғой, енді Абыл ағамыз жетелейді ғой жаңағы. Қаншама қиын кезеңдерде өтеді, ол кісі де түсінбейді. Тағы бір Ибілістің де өзінің командасы болады жаңағы, аяқтан шалам деп әруаққа қарсы тұрған. Содан бұл дүние сол 96-97 жылдан бастап уже әруақтың жетегіне қарай ілесіп содан басталатын дүние ғой. Сөйтіп осы дүние ата жолы болып басталады жаңағы, содан басталады екен негізгі, 86 жылдан басталады дейді. Сонда қазір енді көп нәрселер айтылып жатыр ғой, бірақ біраз түсініп жатыр, біраз түсінбейді, әлде де пендешілікпен жүргендер көп жаңағы, неше түрлі. Енді жарайды, бұл енді бұл тарихын несін енді жақсы, енді оны талдап әлі сен жаза бересің оны. Енді мынандай жағдай, енді қазір енді сен көріп жүрсің, біздерде келіп арасында айтып батады не қылып жүрсің, құлдырда қалды барған көкнеген сүлейменшан ордасын бата алдың, енді ана жақтардан бата алдың, келгенін көріп жүрсің. Енді өзіңнің ой пікіріңді қандай, қай жағында тұр, ана жақтың қатесі қандай, мына аралдың ашылып мөр асып жатырмын деген дұрыс па, оның қандай несі бар, анау үлкен қазір жүрген бәрі осы батаменен не қылып жүрген, олардың несі қандай, соны не аңғарғанын, не білгенін тоқ етіп соны айтайын.